Жаза басқанның барлығын абақтыға жауып, бәлен жылға соттап, үмітін кесу көнерген тәсіл, өзін өз ақтамай келеді. Басқасын былай қойғанда түрмедегілерді бағып қағуда мемлекетке арзан түсіп отырған жоқ. Қазір қылмыстық құқық пен қылмыстық процесті жетілдіру турасында арнайы құжат түзіліп жатыр. Ұсыныстар мен жобаның бір парасы бүгін бас прокуратура жанындағы қоғамдық кеңесте қызу талқыланды. Ерекше айталық, әдетте көп белсенді бола қоймайтын қоғамдық кеңес мүшелері құжат жобасын таныстырған прокуратура өкілдеріне үсті-үстіне сұрақ қойды. Болашақта біздің құқық қорғаушылар істі сотқа жеткізбей реттеуге, күдіктіні кепіл арқылы босатуға, тергеуші сот деген мамандық енгізуге, қорғаушы құзырын кеңейтуге, оңды-солды түрмеге жаба бермей, айыппұл өшіккен тараптарды татуластыру істеріне баса мән бермек. Бұл әрине жоба әзірге, яғни әлі талай талқылаудан өтіп пісіп жетілмек. Қоғамдық кеңес төрағасы Қуаныш Сұлтанов түпкі мақсат ізгілік дейді. Бұл тек бастамасы ғана, ал енді бұның талқылауының барлығы алда әлі. Бұл біздің қоғамдық кеңесте ғана талқыланып отыр. Бұл осы құқық қорғау орындарында талқыланады, біздің қоғамда талқыланады. Содан кейін барып парламентке келеді. Парламентке келгеннің өзінде қаншама бұл жан жақты талқылануы қажет. Жалпы бұл елбасының біздің қоғамымызды, біздің мемлекетімізді ізгіліктендіру бағытындағы бағдарламасына тікелей сәйкес.